Нағыз отанның сатқындары ол мына Қазақстанның жанар-жағармайын шетелге контрабандамен шығарып беріп жатқан адамдар. Олар нағыз ұлттың сатқындары, отанға опасыз жасағандар деп есептеймін. Қазір Қазақстанның жанар-жағармайы Орталық Азияда, жалпы осы тмд мемлекеттерінің арасында ең арзаны. Сол арзан жанар-жағармайды шетелге, көрші мемлекеттерге шығарып беріп жататын адамдар көп. Оларды құзырлы органдар жиі ұстап алып жатады. Олар меніңше өзінің елінің қазынасын, былайша айтқан кезде, отырардың қақпасын ашып берген адамдармен бірдей. Өзім солай есептеймін. Себебі тап сол басқа жерден табатын 5-10 тиынды сен шын еңбектенсең, талпынсаң осы елде де табасың. Не керек саған жанар-жағармайды басқа елге сатып беріп? Ол нағыз меніңше сол тойымсыз, тоғышар, сатқын, тез айнығыш, абай айтқан сондай адамның мінезі. Қазір шекаралас аймақтарда сол Қазақстанның бензинін мына Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей, тағы Монғолия, тағы басқа осы көршілес мемлекеттерге сатып, үстінен пайдасын көріп жүрген қазақтың азаматтары бар. Олар нағыз отанның сатқындары. Олар жақсы адамдар емес меніңше. Қазір ресейліктер қаптап келіп жатыр, бензин алып жатыр. Оларға да жеңілдікпен сатып беріп, оларға да ауыз жаласып, ұқит-сұқит деп бензинді көрсетіп беріп жатқан адамдар болса, олар да жоғарыда айтқандай жақсы емес. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Пікірлеріңіз төменге